Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Абай атындағы мамандандырылған мектеп-интернатының 9-шы В сынып оқушысы Семенбай Інжу. Менің жобамның тақырыбы виртуалды хирург, болашақ медицинаның цифрлық скальпелі. Ал тақырыптың өзектілігі виртуалды хирургия медициналық қателіктерді жоюға және нақты ота алдында пациенттің жеке 3D моделінде жаттығуға мүмкіндік беретін инновациялық сала болып табылады. Болашақ мамандығы виртуалды хирургия саласында тоқтала кетсек, қазіргі замандағы медицина цифрлық трансформацияның жаңа кезеңіне қадам басты. Виртуалды хирург мамандығы бұл жай ғана қиял емес, жоғары технологиялық медицинаның қажеттілігі. Ал енді неліктен мен бұл мамандықты таңдадым деген сұраққа жауап бере кетсем. Мен бұл мамандықты таңдаған себебім, қазір әлем қарқынды дамып жатыр. Қазір бәріміз телефонмен сөйлесеміз, сабақты онлайн оқимыз. Ендеше неге адам өмірін де осылай қашықтықтан құтқармасқа? Менің мақсатым дәрігер науқастың қасында болу керек деген ескі түсінікті өзгерту. Виртуалды хирург бұл медицинаның құтқарушысы. Ол Астанада отырып, қиыр шеттегі ауыл тұрғынына ота жасай алады. Мен медицинаны қолжетімді, жылдам әрі қатесіз еткім келгендіктен осы жолды таңдадым. Олай болса, виртуалды хирург мамандығының өзіне тоқтала кетсем. Бүгінгі таңда медицина мен IT технологиялары бір-бірінен ажырамас бөлікке айналды. Мен таңдаған виртуалды хирург мамандығы бұл жай ғана дәрігер емес. Ол адам өмірін құтқару үшін жоғары технологиялық роботтарды, 5G байланысын және жасанды интеллекті басқаратын инженер-медик. Кезек мамандықтың ерекшеліктеріне де келіп жеттім. Біріншіден, қашықтық кедергі емес. Дәрігер басқа қалада отырып-ақ, ауылдағы науқасқа интернет пен робот арқылы ота жасай береді. Екіншіден, зергерлік дәлдік. Роботтың қолы адамдікі секілді дірілдемейді. Үшіншіден, қателіксіз жұмыс. Нақты отаға кірмес бұрын хирург компьютердағы виртуалды модельге жаттығып алады. Төртіншіден, тез жазылу. Ота кезінде денеде үлкен тіліктер жасалмайды, тек кішкентай нүктелер арқылы істеледі. Адам өмірі біздің басты құндылығымыз. Менің миссиямды 3 үлкен қадаммен сипаттауға болады. Мен тек технологияны меңгеріп қана қоймай, сол арқылы әлемді жақсартқым келеді. Біріншіден, шекарасыз медицина құру. Менің миссиям қашықтық деген сөзді медициналық сөздіктен өшіру. Екіншіден, қателіксіз болашақ қалыптастыру. Менің миссиям цифрлық дәлдікті пайдалана отырып, операция кезіндегі қауіп-қатерді азайту. Үшіншіден, Қазақстанды инновациялар орталығына айналдыру. Менің миссиям Қазақстан медицинасының әлемдік деңгейге шығару. Менің айтып отырған виртуалды хирургия мамандығым фантастика ма, әлде шындық па? Зерттеулерге сүйенсек, дәстүрлі отадан кейін инфекция түсу немесе асқыну қаупі 15-20% құраса, виртуалды роботтандырылған хирургияда бұл көрсеткіш тек 3 пен 5% аралығын қамтиды. Қазақстанда жыл сайын медициналық қызметкерлердің дәстүрлі оталар кезіндегі өлім-жітімнің 30-40% тікелей хирургтың шаршауынан, зейіннің төмендеуінен немесе күрделі анатомиялық ерекшеліктерді көре алмауынан болады. Егер Қазақстан ауруханаларында виртуалды хирургия жаппай енгізілсе, ота үстіндегі өлім саны 60-70%-ға азаяды. Сонымен қатар менің дәстүрлі және виртуалды хирург мамандықтарын салыстыра кеткенімді экраннан көре аласыздар. Қорытындылай кетсем, виртуалды хирургия бұл медицина мен жоғары технологиялардың туғысуынан туған, ота жасаудың дәлдігін жаңа деңгейге көтеретін инновациялық сала. Оның негізі 1980 жылдардың сонында ақш-тың NASA мамандарымен қаланып, бүгінде әлемдік стандартқа айналды. Қазіргі таңда жезқазғандағы медициналық инфрақұрылымның жаңаруы, жаңа перинаталдық және онкологиялық орталықтардың іске қосылуы бұл технологияны енгізуге толық мүмкіндік береді. Осылайша, виртуалды хирург пациенттерді басқа қалаларға тасымалдамай-ақ, жергілікті жерде жоғары технологиялық көмек көрсетудің және адам өмірін сақтап қалудың басты кепіліне айналып отыр. Технология бұл тек құрал ғана, ал сол құралды адам өмірін сақтау үшін қолдану нағыз ерлік. Болашақты бірге емдейік. Назарларыңызға рахмет.